Сондай-ақ сәуір айының 15-нен бастап, өңіріміздегі барлық су айдындарында балық аулауға тыйым салынады. Уылдырық шашу маусымының келуіне байланысты қожалықтар мен әуесқой балық аулаушылар кәсіптерін тоқтата тұрады. Қазіргі уақытта облыста балық шаруашылығымен айналысатын 60-қа жуық су айдыны бар. Олар жиыны 31 шаруаның иелігінде. Жалпы Ертіс өзені мен Сәтбаев атындағы су арнасын қосқанда 260-тан астам ірілі-ұсақты өзен көлдер бар. Осы су айдындарына 15 сәуірден бастап 30 мамыр аралығында қармақ салуға тыйым салынады. Кез келген заң бұзушылық үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Уылдырық шашу кезеңінде таза су айдыны акциясы да ұйымдастырылады. Өткен жылы уылдырық шашу кезінде 36 әкімшілік материал жасалды. 14 бірлік заңсыз қолданған аулар, 3 қайық, 150 килограмм заңсыз ауланған балық тәркіленді. 717 мың теңге сомасына айыппұл салынып, және өндірілді.